Серебрянск қаласында жақында халықаралық стандарттарға сай жаңа нысан бой көтерді. Жергілікті халық бірегей дене шынықтыру, сауықтыру кешенде енді болашақ чемпиондар жаттығатын болады деп қуануда. Ал әріптестерім жаңа спорт ғимаратының спортшыларға берер мүмкіншілігімен жасалған жағдай туралы біліп қайтқан болатын. Алтай аудандағы Серебрянск қаласында дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы аяқталуға жақын. Ішінде жаттығу залы, бокс пен күреске арналған арнайы залдар және екі трибуналық стадион бар. Құрылысқа жауапты мамандар бұның бәрі жергілікті тұрғындарға емін-еркін спортпен шұғылдануға, қолжетімді дене шынықтыруға таптырмас орынға айналатынын айтады. Оған қоса Серебрянск қаласында салауатты өмір салтын ұстанғысы келетін жастардың қатары күннен күнге артып келеді дейді әкімдіктегілер. Ал бұқаралық және кәсіби спорттың дамуы мемлекет үшін ерекше маңызға ие. Надеюсь, что этот спортивный комплекс принесет свои плоды. Бұл спорт кешені болашақта өз жемісін береді деп үміттенемін. Біздің өңірде осындай спорт кешендері көбірек салынса деймін. Қазіргі жас спортшылар өз өңірлерінде қалып жергілікті спорттың дамуына үлес қосқысы келеді. Бұл Алтай ауданындағы жаңадан бой көтеріп жатқан соңғы спорт кешені емес деген ойдамын. Алтай ауданы үшін бұл жобаның басталып, салынумен пайдалануға берілуі аймақ спортына ерекше серпіліс бермек. Өйткені бұл спорт нысанда облыстық, республикалық турнирлерді өткізуге болады. Шағын футбол, волейбол, жүгіру, ауыр атлетика және боксында спорттық жарыстарды бір уақытта ұйымдастыруға қауқарлы. Спорт нысаны барлық әлемдік стандарттарға сай келеді және бір уақытта 400-ден астам адамды қабылдай алады. Все покрытия по современным технологиям. Нысан қазіргі заманғы технология бойынша салынған. Керекті жабдықтардың барлығы дерлік соңғы үлгідегі, яғни спорттық жабын, спорттық линолеум, тартан жабына болашақ спортшылар үшін қауіпсіз, жарақат алу қаупі болмайды. Сонымен қатар 478 адамға арналған стендтер де бар. Ғимарат толығымен орталық жылыту, орталық су жүйесіне қосылған, яғни қыста да, жазда да барлық жаттығуларды өткізуге болады. Дене шынықтыру, сауықтыру кешені спортшыларды қабылдауға толықтай дайын және жақын уақытта нысан пайдалануға беріледі деп күтілуде. Спорт саласының облыста алатын орны бөлек. Облыс әкімі Даниил Ахметовтің тапсырмасымен 2021 жылы бұрынғы аудан орталықтары болған 11 елді мекенде спорттық нысандардың құрылысы басталған. Серебрянск қаласынан басқа Бородулиха ауылында дене шынықтыру, сауықтыру кешенімен қоса жүзу бассейні, сондай-ақ Ақсуат, Қабынбай ауылдарында да спорт кешені салынуда. Бұдан бөлек Қатонқарағай ауданында және Күршім ауданында сонымен қатар Ұлан ауданында да екі спорт ғимараттары қолданысқа берілмек. Досжан Мұхамедқали, Карина Мұрадова, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.